Те, мына екі звезданың отырған ана екі қит. А звезда мынау, мен звезда емеспін. Нукус, Қарақалпақстан, одан кейін Өзбекстан, одан кейін Қазақстанға келу керек. Үш мемлекет аралап отыр, былай қарасаң. Ой, қитмен де десең. Туфлинный, Гость па? Туфлинный король. Анау айтады ғой, нефтяной магнат, бір бәле магнат, бұл туфлинный. Аяқ киімский магнат қой. Қоршаған ортаның бәрі аяқ киіммен ауыздарын буып тастаған. Не нәрсеге именно ол? Тамақ алған кезде аяқ киіммен нетеді, расчет жасатады екен. Мына досым. Қонақ жайлығы потолок. Потолок ол. Примерно сен қай жерде? Бір күн бұрын сенімен барады, сенен ерте күтіп алады, тамағын береді, той басқарып тастады. Одан кейін барып кетіп қалады екен. Қонақ жайлы осындай. Мынау бүкіл Қазақстандағы тамадаға регистрацияға нөмір беретін осы нөмір ғой. Береді, и галочка беретін бала осы. Ол. Иә. Біраз звездаларда түсінбейді да осы. Қалай жындамайсың енді, Сұлтан. Біраз звездаларды хит қылып жүрген, Аллаға шүкір, ютубпен. Мынау мынау емес. В общем, қазір әңгіме басқаша болып жатыр мына жақта. Ойбай. Ана жігіт Алматыға, Астанаға барам бармай екі талай болып жатқан бала қазір. Бармаса, маған жас, екеуміз ой ойнаймыз ертең PlayStation. Біз сол баяғы Сол, короче, Сұлтанның ең Сұлтан, бейшарасы мен болып тұрмын ғой ішінде, ең бейшарасы мен қазір. Регистрация екінші номерді алып алдым, Аллаға шүкір, әйтеуір номерді алып алдым. Енді аттестация болады сентябрьде. А, жоқ, яғни февральға ауысты, иә. Аттестация болады, сонда бір көреміз дейді. Сен мужик болып қалыпсың кәдімгі ше. Бұрын сұлтан едің ғой. Вот осы түрмен гелик тепсең болады, братан. Иншалла. Баяғы гелик тепкен Новый кезде новыйын тебеміз. Жеңіс аға, той болсын үйіңізде, аға. Бірнеше рет келіп тұрсың үйге. Шаңырағыңызға. Постоянно тек сырттан, кафеден кетіп қала бердім қой, бүгін үйге шақырайын дедім. Рахмет, аға. Еще мына Мейірбекпен сөйлессін, әңгімелессін. Меруертпен сөйлескен кезде Бұлар елдер екеуі- қазақ елінің тойына барып кетеді. Е, бұлар Ташкент шаңытқан балдар да екеуі бұлар. Иә. Сол бір туфли әкеліп бергені де бар енді, рахмет туфли үшін. Оның асықпай екенін саламыз. Көрсету керек туфлиді негізі. Туфлиді көрсетейін мен. Көрсетсін, көрсетсін. Короче, мынандай бір туфли әкеліп берді, міне, пакеттен жыртып. Міне, мынандай туфли. Сұлтан, саған да келген шығар туфли, иә? Жоқ. Сұлтан, размер жоқ қой, міне. Міне, Мынау басы. Короче, не неткен ғой? Мынау Қазақстанда жоқ, біріншіден. Аха. Әйтпесе Қазақстан болса, мынандай кимейді ғой мынаны мен. Бұл эксклюзивный, специальный жеңкіге. Уху. Мына жауып тұр. G G G. Жеңкі Жеткербаев, жеңкі жоқ, не деп тұр? Жеңіс деп тұр. Болды. Трипл G. Геннадий Головкин да бар, и жеңкі де бар. Қалай кетті? Страшно. Ал, спокойно тамақтанып отыра беріңдер, ал.